В последние годы мы все чаще... Соңғы жылдары ұқытты деген қызық аббревиатураны жиі естіп жүрміз. Бұл дегеніңіз үздік қол жетімді технологиялар екен. Олар туралы біле бастағанда көзге заманауи экологиялық құралдарды елестеткен едім. Бір жағынан мен қателеспеппін, бірақ бір жағынан ғана. Это программа Green Tech. Үздік қол жетімді технологияларға кәсіпорынның ластануды азайту үшін қолданатын барлық құралдарын жатқызуға болады. Құрылғылардан бөлек ресурстарды үнемдеуге, энергия тиімділігін арттыруға, экологиялық мониторинг пен эко-менеджментке арналған іс-шараларда осы санатта. Қоршаған ортаға әсер етудің барынша аз деңгейі ресурстар мен энергияны үнемдеу. Қол жетімді, экономикалық тұрғыда тиімді, екі немесе одан да көп кәсіпорында іске қосылған. Технология сатылымда бар. Технологиялар. Технологиялық үрдістер, техникалық тәсілдер, әдістер, құрылғылар. Қазақстанда үздік қол жетімді технологияларға өту кезеңі басталып та кетті. Бұл ретте кәсіпорындарды ұқытты қағидаларын ұстануға міндеттейтін жаңа экологиялық кодекс жобасын әзірлеудің маңызды рөл атқарғанын айта кеткен жөн. Заң бойынша бұл ереже мұнай-газ, тау-кен өндірісі, химиялық және электроэнергетикалық салалардағы 50 ірі кәсіпорынға бір қатар талаптар қояды. Өйткені бұл өндіріс ошақтарына елдегі зиянды қалдықтардың 80% тиесілі. Үздік қолжетімді технологияларды енгізе отырып, біз денсаулық сақтау саласындағы экономикалық шығындардың орнын толтырамыз. Яғни адамдардың ауруға шалдығуы азаяды, ауруханаларға бару сирейді. Сәйкесінше мемлекетте тұрғындар да денсаулық сақтауға аз шығындалады. Шын мәнінде үздік қолжетімді технологиялар уақыттың еншісіндегі мәселе. Бүкіл әлемдегі өндірістер модернизациясы ауқымды нарықтарға ашылатын жол сияқты. Үқытты талаптарына сай келмейтін кәсіпорындардың өз өнімін шетелдерге сатуға мүмкіндік азаяды. Дамыған елдерде бұл мәселеге айтарлықтай мән береді. Лас технологиялар жетістік емес дейді олар. Жасыл болу жетістік. Жалпы алғанда өнеркәсіптік ұйымдар бірінші санаттағы объектілер 2025 жылдан бастап кешенді экологиялық рұқсат алуы тиіс. Бұл нені білдіреді? Олар белгілі бір төлемдерден босатылады. Бұл кәсіпорындарға кедергі жасайтын емес, керісінше оларды ынталандыратын әдіс. Олар өздерінің тиімділіктерін арттырып, технологияларын жетілдіре алады. 500 теңге, 1000, 2000 теңге, 10 000, 20 000. Ақша есепті жақсы көреді. Оны санамайтын кәсіпкердің де біліктілігіне күмән туады. Мұнымен не айтқымыз келіп отыр? Өнеркәсіптік мекемелердің басшылары есеп жүргізіп, үздік қолжетімді технологиялардың арзан, ләззат емес екенін топшылайды. Мәселен, Қазэнерджи қауымдастығының бағалауынша, бұған шамамен 2 триллионнан 10 триллионға дейін инвестиция қажет болуы мүмкін. Жыл басынан бері Қазақстанда бұған қатысты пікірталастар жүріп жатыр. Басты сұрақ, отандық өнеркәсіп иелері мұндай қомақты инвестицияға қол жеткізе ала ма? Қол жеткізе алмаса не болады? Бүгінде мемлекеттің барлық мүмкіндігі экология, экономика және қоғам арасындағы тепе-теңдікті табуға бағытталып отыр. Оған қоса ұқытыға өту тек технологияларды алмастырудан тұрмайды. Инвесторлар үшін қосымша мотивация болса деймін. Мысалы, халықаралық нарыққа сатуға болатын парниктік газдар, яғни Қазақстанға квоталар саудасының халықаралық нарығына шығу керек. Сол кезде инвесторлардың елге келуіне күшті себеп пайда болады. Шын мәнінде, үздік қолжетімді технологияларды енгізген мекемелер үшін мемлекет бір қатар ынталандыру шараларын қарастырып қойған. Осылайша экологиялық төлемдерден босату арқылы олардың үздік қолжетімді технологияларға зиянсыз, шығынсыз өтуі көзделеді. Үздік қолжетімді технологияларды енгізуге бағытталған негізгі құжаттардың бірі әр салаға арналып әзірленген ұқытты анықтамалықтары. Елімізде салалық анықтамалықтар 2023 жылдың соңына дейін жасалып бітеді. Солардың негізінде 2024-2025 жылдар аралығында кешенді экологиялық рұқсатнамалар беру жоспарланып отыр. Келесі жылы анықтамалықтың қолжазбалық нұсқасын алу жоспарда бар. Сол арқылы қажетті деңгейге жету үшін бізге не керек екенін, қанша уақыт керек болатынын түсіне аламыз. Технологиялық прогресс дегеніміз әрине жақсы, ал индустрияландыру үрдісі көп деген елге байлық пен табыс әкелді. Мені адамзаттың жердегі байлықтан бөлек бір дүниені. Жер планетасын ойлай бастағаны қуантады. Неге екені белгісіз, бірақ менің ойымша, үздік қолжетімді технологиялар дәл осына біздің ортақ үйімізге деген қамқорлықты білдіретін секілді.